Бүркіттер білгендерін істеп жатыр. Отанын қорғайтын кезде қайда болдың да, бүгінгі таңда қысым көрсет. Не үшін собыр керек бізге? Не үшін сұңқар керек? Біз түрмедеміз ғой, құрметті сот. Төрт қабырғадамыз. Бізге бір-ақ нәрсе айтады. Біз түрмеге түскен кезде, біз бандит шығамыз, басқа шығамыз бұл кісілердің көзімен. Арман Жұмагелдиевтің айтатын сөзі: терпение, сабыр жігіттер, ештеңе істемеңдер, өздеріңе қол салмаңдар, жамандық жасамаңдар өздеріңе дейтін дүние. Оны прокурорлар да естіп келе жатыр. Осы кісі болмағанда біз қол салып, арғы дүниеге кететініміз керек. Құрметті сот, бұл бастамасы. Менікі өтпей қалды мойкім. Бірақ екіншісінде ердің кезі үшке дейін 2 рет жанысым бар. Әлі. До конца кетіп қалам да, сол кезде... Бәріміз сондай нәрсе. Бізде де осы жерде. Мырзахан, мырза, ана айтыңыздаршы анау, жоғарыдағыларыңызға. Қойыңыздаршы, бол, түрмедеміз ғой 2 жыл. Мынау бостандықтан басқа сіздер еш нәрсе ала алмайсыздар бізден. Рухымызды ала алмайсыздар. Намысымыз таптай алмайсыздар. Артымызда қазақ дейтін ел бар. Қаңтар дейтін шындық бар. Түбі ашылады. Сіздерден өтініш. 10 жыл отырайық, 15 жыл отырайық. Этим шайтаном не обращайся, иншаллах, их всех самих посадят. Время придет. Алқыстаңыз, құрметті сот, сізден сұрарымыз. Бүгін сұңқар кетпейтін болса, онда мен кете салайын. Шынымен. Бүгін сұңқар кет, сізден сұрарым. Мына собырды сіз шығарып жібердіңіз, Сот бітет, собыр кіріп алады мына жерге тұрып. Сот бітет, собыр тұрады мына жерде. Не іздеп тұратын? Мынаның ішіндеміз ғой біз. Мынаны ұрмаймыз да ғой, құрметті сот. Мынаны ұрмаймыз да ғой. Біз. Мына кісілермен бізде конфликт жоқ, например. Собыр келіп тұрып алады мына жерге. Атасының басына тұра ма? Қалауымда отқан жоқпын ғой, мен түрмеде отырмын ғой. Бетіме тесіліп, қарайды, еще күлет беттен жасап. Ол да пенде. Оның да басына түсуі мүмкін. Әлі ше? Олар керегі психологически, ол ата жұмырып кетейін деп жатыр қой 4 қабырғаның ішінде. Құрметті сот, сізден сұрарым, мынандай, бұл тікелей, білмеймін, не істеп жатқанын ше? Бұл дүние жақсылыққа апармайды түбі.